Оралда бұйыл 4 бірдей білім ошағы күрделі жөнделеді. Олардың барлығы да өткен ғасырдың 50-60 жылдары салынған және сол уақыттан бері бірде бір рет күрделі жөндеу көрмеген. Атқарылатын жұмыстардың жобалық сметалық құжаттары дайын. Біреуінің жөндеу жұмыстары жер қойнауын пайдаланушы компания есебінен жүзеге асатын болды. Қазір қалада апатты жағдайдағы мектеп жоқ, бірақ күрделі жөндеуді талап ететіндері бар, дейді мамандар. 1969 жылдан бері күрделі жөндеуден өтпегендіктен мектептің барлық енді төбесі, мектептің ішіндегі жылу жүйесі, кәріздердің барлығы де жөнделу керек. Сондықтан біздер енді алдындағы болатын күрделі жөндеуді мектеп ұжымы, мектеп оқушылары, мектеп ата-аналары қуанышпен күтудеміз. Биылғы оқу жылында 37.500-ден астам оқушыларымыз бар қалада. Жалпы мектептің жаңа салыстырмалы түрде айтатын болсақ, соңғы жылдары мектеп саны да көбейіп жатыр, оқушылар саны да өсіп жатыр. Енді осыдан 4 жыл бұрын қалада 45 жалпы орта білім беретін мектеп болса, соның 22-сі күрделі жөндеуді талап ететін. Бүгінгі таңда 48 жалпы орта білім беретін мектебіміз бар, 15 мектебіміз күрделі жөндеуді талап етеді.